түрік елінің азаматы болып саналатын Әлім Алмат ақсақал биыл 99-да. Ол кісі мен екеуміздің туыстығымыз. Ол кісінің атасы Төремұрат, менің атам Махан, екеуі ағайынды азаматтар. Бәріміз Алмат Тойбергенұлы деген ақсақалдан тараймыз. Ырғыз өңіріне мына сыр бойына белгілі азамат, ол өңірінде біраз ақпарат құралдары бар, шығып жүр. Кезінде Ресейде Ресей үкіметіне қызмет жасаған Алмат атамыз, үлкен тақтар алған. Сонан кейінгі үлкен баласы Самұрат. Ол да мына ырғыз уезінде үлкен уез сот болған, болыс болған, көптеген қызметтер басқан. Сонан кейінгі Төремұрат, сосын Қосмұрат, Махан, бәрі бес ағайынды жігіттің. Сол екінші сол Төремұрат ақсақал, мына кісінің атасы Махан, менің атам, төртінші баласы Алмат деген ақсақалдың. Енді бұл кісі сосын тағы енді шыққан жеріміз бәріміздің ырғыз деген ырғыз, Ақтөбе облысының ырғыз ауданы, ырғыз қаласы. Ырғыздан 25 шақырым жерде Алматы Тамеден үлкен қорым бар, сонда Алматы Атам жатыр. Сол қорымнан 4-5 шақырым жерде Ресей менен Қазақстанның 1731 жылы 10-ші қазанда Тевкелеев келген уақыттағы сол қосылған жерге қол қойған жері бар. Сол үлкен, қазір үлкен монумент қойылған белгі. Сол белгіден 3 шақырым жерде сол Алматы Атам тамы бар. Енді Төремұрат атам бұл кісінің өзі елге белгілі болыс болған азамат, озық ойлы адам болған, балалары ерте оқыған. Сол кісінің баласы, үлкен баласы Әбсәлем деген кісі, осы Әлім Алматтың туған әкесі, 1720 жылы ырғыз уезінде болыс болған. Сол болыс болып тұрған жылдары тырыспай дейді. Бұл енді мына Әлім Алмат атамның өзінің айтқаны, шешемнен естігенім еді деп. Сол шамалы күн ауырып қайтыс болған. Мен 3 жасымнан бастап әкемнен жетім қалдым. Сонан кейін атамның бауырында өстім, Төремұрат атамның, деп өзі менімен кездескенде айтқан. Менің әкем Махан Рахи деген кісі 1924 жылы туған, 98 жылы қайтыс болды. Детдомда өскен, отан соғысының мүгедегі болды. Көп құлағы қарақты, көне кәрі көз, мынау қариялармен көп әңгімелескен адам еді. Енді көп ақпараттарды сол әкемнен естігенім бар. Сосын оның бер жағында Әлім Алмат өзі үш ағайынды, үлкені Пайзалы деген ақсақал. Ол енді мына қазақтың алғашқы кино операторларының бірі. Қазақтың үлгіш алғашқы кино операторына екі адам біреуі болса, Тынышбаев Іскендір Мұхамбетжанұлы дейді. Содан кейінгі осы Пайзалы Әбсәлемді атайды. Сол Пайзалы мына кісінің туған ағасы 1911 жылғы 1993 жылы Алматы қаласында қайтыс болды. Сонан кейін Екатерина Фатима деген Пәтші деген апам бар. 16 жылғы, мына кісі 17 жылғы. Бірақ кейбір тарихи деректерде бұл кісіні 18 дейді, 20 дейді. Ол кісі өзінің шынын айтқанда, мына жазушы, тарихшы азаматтарға да айтыпты, маған да айтқанда, сұрағанда. Мен екі рет кездестім ол кісімен бар. Осылай сұхбат алдым. Алғашқы кездесуім ол кісімен Әлім Алматпен 1992 жылы бүкіл дүниежүзілік қазақтың құрылтайынан кейін, олар қазан айында, қазан айының басында Алматыдан Шалқарға, Шалқардан Ырғызға келді. Сол Бәтші апамның қолында мен Ақтөбе медицина институтын 1975 жылы бітірдім. Сол бітірген жылдары апамның қолында, сол мен немере апам ғой, сол кісінің қолында тұрдым. Кішкентай бір пәтер болды. Ол пәтерде 1937 жылы атылып кеткен Сейділді Дүйсенбаев деген, Дүкенбаев деген жездеміз болған. Ол кісі тікелей мынау Ұзақбай Желдірбайұлы Құлымбетовтің жақындары болғаннан Темірбек Жүргеновті Ұзақбай Құлымбетов ұстаған уақытта ол кісіні ұстап атылып кеткен. Бірақ 57 жылдары ақталып, сол ақталғаны жергілікті органдар, азаматтар жазып, мүмкіндік жасап, сол кісінің жесір есебінде бір кішкентай бір бөлмелі үй берген. Сол бөлмелі үйде мен оқып шықтым, мединститут бітірдім. Енді сол апамның да көп заттар естідім. Ол кісі халық жауының отбасы есебінде көп қырғындар көрген. Жалғыз қызы бар еді, ода қайтыс болған. Мына кітапта бар жалғыз қызы. Өмір бойы бейнет көрдім деп кейде ол кісі отырып жылайтын еді. Сол Сейділді ағамыз қазақтың алғашқы дәрігерлерінің бірі, Қарымбаев, Қарағұлов, Ишанбайлардың бірі оққан. Енді сондай қиямет қаймақты ғой, енді алыс апарын. Вот. Ал енді мына ағамызды біз енді соғысқа кеткеннен біз баламыз, білмейміз. Бірақ әкем отан соғысының мүгедегі, бірақ соғыстан кейін түнде біреу енді Ырғыз қаласында тұрады ғой, ол уақытта свет жоқ, кәдімгідей
көп ешкім сондай дауыс көтеріп қатты сөйлемейді, қорқат деген сияқты. Біреу есікті терезеге келіп, ғалымжан тірі, ғалымжан тірі деп айтты дейді. Соғыстан кейінгі жылдары. Сонда біз алғаш рет секем алып, сезіндік дейді мені әкем айтады. А бұғысының шешесі 1948 жылы қайтыс болған Қарымша деген апайымыз, әжеміз болады, енді бізге әже болады, әкеміз үлкен болғасын. Ал бұғысында көзі қарақты, өте бір дұрыс, ақылды, парасатты азамат болған. Сол екеуін жетектеп талай біз Темірбек Жүргеновке, Ұзақбай Құлымбетовке талай сәлем беріп барып едік дейді. Өзінің мақалаларында да оны апамды айтатын еді, жаңа батшы апам. Міне содан кейін біз бар деп жүрдік. Естігендерімнің бәрін мен айтып жүрмін. Енді бұл кісінің енді туған ағасының, осы кісінің мына кісінің атасының ең кіші баласы, енді олақта енді қазақ өздеріңіз білесіз, бірінші некелі болған. Сол 90-дағы Төремұрат атамның өз баласы Ғарипұлла Төремұратұлы осы биыл үш айда болды, төрт айда болды Алматы қаласында 90 жасында қайтыс болды. Ал мына кісінің әкесі сол жаңа кеше өлген сол Ғарипұлла ағамның інісі болып саналады. Төремұраттың өз балалары ғой енді. Мынау бәріміз немереміз. Сол кісілер де сол күні кешеге дейін берірек келгенше мына кеңес үкіметі құлағанша мына арнайы органдардың несін бақылауында болды деп өзі айтады. Көп барғанда осы былтыр мен өз жағы көңілін сұрап барғанда маған Роман айналайын, сен әкең ұқсамағансың, бауырмал емессің, бұрын әкең келіп тұратын еді, көп жағдайды айтып тұратын еді деп сөйтіп айтқаны бар еді. Оның көңілін сұрап телефонмен хабарласқасын барғанымда мен де айтқанмын, мен сіз туралы аз білемін, сіз өте көп айтпайсыз деген уақытта мен өмір бойы көргенім бейнет. Ырғыздың қазіргі Әйтеке би ауданының Аққұм деген жерінде туыппын. Самұрат атамның ата қонысы, бүгінде Төремұраттың ата қонысы қазір бар. Мына Әбілқайыр хан дегеннің басына қойылған белгіден, хан моласы деген, содан 65 шақырым жерде. Мен сол жерде туыппын, 33 жылы аштықта осы жаққа келдім Алматыға. Содан ондаған жыл бойы детдомда өстім, армияда болдым, осы жақта үйлендім. Мен елді көрген жоқпын. Күні кешеге дейін мен сол жаңағы атаң бар, ағаң бар деп мені сол арнайы органның адамдары көп жауап алады, барып қайтты деп маған да ұсыныстар жасалды, Түркияға барып қайтты депті. Бірақ мен сонымен ешқандай көнген жоқпын. Сондықтан мен артық сөйлемейтінім, көп ештеңе айтпайтынмын сол деп сөйледі. Ол кісі міне әнеу күні бұдан үш ай бұрын 90 жасында қайтыс болды. Сосын енді бұл кісілер туралы ең алғашқы ақпарат 1960 жылдардың аяғында Ленинград дейді. Енді бұнда мен сол ағайлардан естідім, Ленинградтың жаңағы цирк өнерінің ба сол әлде бишілер ма сол Түркияға барғанда өнер көрсеткенде Әлім Алмат осы Ғарипұлла ағайға шамалы бір киім кешек ана мынау беріп жіберді. Сонан бастап білдік дейді, оның алдында естіп жүрген ғой. Сонан кейін менің осы соңғы уақыттарда естігенім, ауылымызда бір ақсақалдар бар қазір, 80-ге алмағым 70-ден асып кетті, 80-ге жақындап қалды. Сол кісілер 60-шы жылдары біздің ауылға Ырғызға еріне Сайын Балмұханов деген академик, онколог, мен өзім дәрігермін, енді былай ол кісіні білемін, көргемін. Вот сол кісі келіп уақытында екібастан ол кісі Японияда, шетелдерде, осы Түркияда сол онкология саласы бойынша ағылшын тілінде баяндама жасаған азамат, білікті, білімді. Сол кісі бір келгенде Ырғыз ауданына келгенде басшыларын демалған, не алған, сонда Қонаев ақсақал тапсырып еді деген екен, барып атсам Әлім Алмат қайт, елге қайтсын, анау мынау ауыртпалығы болса өзім мойныма алам деп айтты дейді. Енді одан кейін ол кісі енді келген жоқ, қорқа соқтайды. Енді онысы мен өзімше негізді деп ойлаймын, дәлел деп ойлаймын. Себебі бұл кісі жаңағы мына Күләш қарындасым, Күлпаш қарындасым айтқандай, түрмеде жүргенде өзінің бірге оққан төмен көрісті оқыттық дейді, өзінің шәкірті есептеп. Әйткеш Толғанбаевпен кездескенде сол ауылға қайтамыз деген уақыттарда Әйткеш қайтқан, бұл кісі қайтпай қалған. Келгеннен кейін де Әйткеш Толғанбаев, бұл кісіден 7 жас кісі, семейлік, 1924 жылы туған, мына кісі 17 жылғы. Келгеннен кейін де 10 жылға сотталып 9 жыл отырған Әйткеш ақсақал. Мен бұл кісімен кездесіп 2009 жылы айттым ғой, бірінші кездесу 1992 жылы қазан айында Ырғызда болды. Қазақтың құрылтайынан келіп өзінің туған жеріне келді. Сонан кейін мен енді 2006 жылы барып едім, ол жылы кездесе алмадым. Сонан кейін мынау 2009 жылы қайталай барып ол кісімен кездестім. Оған кездесуге, оған маған
себеп болған Қазақстан заман деген газетке қазақтың алғашқы скрипкашы деген мақала шықты. Әйткеш Толғанбаев ақсақал туралы. Өте орынды жақсы жазылған, көбірек жарты бетке жоқ. Соны алдым да мен былай сездім. Осы атамнан сұрайыншы. Ата деймін енді бұл кісіні. Білейінші деген оймен жасыратын жоқ. Ақтау арқылы бардым. Енді әртүрлі жағдайға байланысты бірден бара алмадым. Енді атам өліп қалмаса деп ойладым шыны керек. Соны барып сұрап, бірнеше сұрақ айтқанмын. Соны сұрақтың біреу сондай мақала шықты. Соған қалай қарайсыз дегенде ол кісі ойланып отыр. Әйткеш деген талантты, қабілетті, ол соған лайықты адам. Ол менің шәкіртім есеп, менің кейін оқып. Йосип Лесманнан бәрімізде дәріс алдық. Мен оған талай көмектескенмін. Менің кіші, бірақ мен оған таласпаймын. Ол елге қайтты ғой, мен елге қайтқан жоқым деді. Мен жақында осы бізде мен осы мына азаматтарға жаңа көрсеттім. Сіздерде бар. 1992 жылы келгенде Алматы теміржол вокзалында сол Әйткеш Толғанбаевтың әлім Алматыда күтіп алып тұрған суреттері бар. Ол бар, тарихи сурет болып есептеледі қазір Әйткешті. Сонан кейін ол кісінің айтқаны, бұл кісі мен сыйласып тұрамын, мен Әйткешпен қыздары бар. Мені Алматыға барғанда қонақ қылды, әлі күнге дейін хабарласып тұрамын деп сөйдеп, мына кісі 2009 жылы барғанда айтты. Енді жаңағы менің 2009 жылы барғанда сұрағаны, мен Бақыт Садықова деген бір қарындасыма, қазақ қызына, сол Мұстапа Шоқайдың, Мария Шоқайдан қалған, маған аманат етіп тапсырған жазу машинкасын, қалам сабын, бірнеше хаттарын, тағы да басқа мүліктерін беріп едім, соны музейге қоямын деп алып кетіп еді, соны қойды ма, көрдің ба деді. Мен енді музей көп қой, енді мен көре алмадым, енді айта алмаймын деп сондай жауап бердім. Сосын енді әлі ол кісі, бірақ енді менің Бақыт Садықовадан білетінім, енді газетке ол кісі көп көлемді мақала жазды Бақыт артынан. Ол енді айтып та жазды, орысша мақала жақсы, біраз мақала шықты. Содан кейін бұл кісіге берген сұрағым, сіз қалай Ырғыз ауданы Ақтөбе облысының ең қашық ауданы, 430 шақырым жер, олақта тас жол жоқ еді, қазір енді асфальт жол басталды ғой, асфальт жол бар ғой. Батыс Еуропа, батыс Қытай деген жол, Ырғыздан 24 шақырым жерден өтеді қазір, жалғыз жақсы. Сіз қалай сондай ең қашық жерде, қазақ жерде, шалғай жерде шығып, туып, қалай скрипкада ойнаушы болдың деп сұрақ қойғанымда, бұл кісі, халық деген атаңды білесің бе деді. Жоқ дедім, халық Маханов деген мен әкем Маханов Рақи, соның үлкен ағасы, Әбдіразақ, Қалық, Абыл, Жақия деген ағалар болған. Абыл деген ағамыз, мен әкем туған ағасы, сол 1936 жылы Темірбек Жүргеновтың ұйымдастыруымен оркестр басшысы Ахмет Жұбан, бәрі 300-дей адам сол Москва қаласына барып өнер көрсеткен. Жаңағы Абыл атам менің домбырашы есебінде, мына кісі скрипач есебінде. Енді айтайын тұрғаным, сол халық, мен атамнан 3 жасымда жетім қалдым, сіздің ауыл мен біздің ауыл жақын отыратын еді. Мен яғында Қара атамның ауылы отыратын еді, Қара деген мына Темір Жүргеновтың әкесі. Мен нағашы дейтін ем ол кісіні, сол сенің атаң, халық деген атаң өте домбырашы кісі еді. Домбырасын алып кететін едім, шегін алып кететін едім, үзетін едім. Сол мені үйреткен музыкаға баулыған сол кісі. Мен 14-15 жасымда көптеген күй білдім, жаңылмай тартатын едім. Орысша айтқанда менің сұлық музыкальный сұлығым өте күшті болды. Соның әсері шығар, жаңағы Темірбек Жүргеновті сағалап, 30 жылдары аласапыран уақытта коллективизациядан кейін халық көтерілген. Оны совет үкіметі өте жаншып қатты басқан. Мына екібастан білесіз, Атырау жағында адайлар деп көтерілісті дейді, енді халық көтерілген ғой. Мына біз Ырғыз жақ бетінде жаңағы Шөмекейдің Тоқа деген аға үлкен аталығы бар, Тоқалар руы көтерілісті дейді. Енді ол тек қана руына қарап айтқан ғой, болмаса жалпы халық көтерілген. Сол коллективизацияға қарсы болып, сол уақытта сол мен атама келді, есімде бар дейді. Мен 14-15 жастағы баламын, халық келіп сіз ата баласыз, мына көтерілісті бастаңыз дегенде әкем, атам 80 келіп қалып еді дейді. Айтты дейді, мен үлкейдім ғой, мен батамды берейін, орыстың қаруына қарып қырылып қаласыңдар ғой, айналайындар айын деп сол батамды, батасын берді, сол есімде дейді. Оны білетінім, артынан бізді келіп жаңағы сол НКВ-дің адамдары көп жауаптап, көп мезіп сұрап сөйтті. Сонан кейін біз Алматыға кетіп қалып, жаңағы Темірге жүргеніп кеткен, Шамкент, Алматы арқылы Ташкенге, онан жаңағыдай скрипка бөліміне түсіп, сол скрипкашы болған. 2 жылда, 3 жылда оқып, сосын Алматыға келгеннен кейін сол скрипка бөлімін бітірген. 36 жылы сол 10 күндікке қатысқан. Бұл суретті мында, мына осы сурет, мына 36 жылы 10 күндіктің алдындағы түскен суреті. Сонан кейін енді тағдыр шығар.
Енді мен мына өткенде халықтармен кездескенде жалпы айтқанда айттым, енді совет үкіметінің енді өте бір халықты қырған уақыттарда болған. Шыны керек қазақ деген қырылып қалған ғой. Кеше 21-ші жылғы жұт мешіті, мешін жұты. Оның бер жағында атты қазақтың уақыттары, азамат соғыс жылдары, 16-шы жыл соғысты айтпағанда. 28-ші жылғы конфискация, 36-шы жылдары, 30-шы жылғы 31-де аштықтар. Енді бәрі қырылған ғой. Сол мына біздің ұлтымыз, біздің өзім әулеттің басында да өте қатты болған. Біздің әкелерім менің өзі аштық айтқанда жылайтын еді. Менің іні қарындастарым үйде бос қалып қалды. Қанша адам қырылып қалды. Оның бір Құдай Алла Тағала көріп тұрса, бір сол ондай қиянат ол өзінің бағасын алар деп. Сондықтан мынау енді біздің отбасымыздағы трагедия емес, мына кісінің басындағы трагедия үлкен. Бұл әрбір қазақ отбасындағы трагедия дейм. Мың өліп, мың тірілген қазақпыз. Міне тәуелсіздікке қолымыз жетіп, елбасының арқасында мынау бағдарламалар болып, енді қазақ үлкен мақал бар ғой енді. Өткенсіз болашақ жоқ деген. Осы күннен ұрпақтары қайда кетті? Ұрпақтары мына кісінің өзінің тікелей ұрпағы Төре деген баласы бар, Мұрат деген немересі бар, Нил деген тағы қыз немересі бар, біреуі Голландияда, біреуі Швейцарияда жұмыс істейді. Енді бұл кісінің енді өзінше сыртта жүргесін біздер енді шыны керек көп жағдайда елде жүргенімізді сезіне бермейміз, бағалай бермейміз, тіпті тәуелсіздікте көп жағдайда көп мән бермейтін сияқтымыз. Өз жеке ойым көп олай бола алмау керек. Мына кісілер патриоттық рухы, отаншылдығы, отанға, туған елге деген сезімі өте бір сондай мықты. Кәдімгі сөйлеген уақытта кездесіп, отанға, ауылға, елге сәлем айт деген уақытта көз жасқа толып тұр екен. Сол енді аты ғой, енді сол елде шетте жүргенде өліп қалмайын деген, ұмытпайын деген шығар. Өзі ғалымжан болғанмен енді түріктер ғалы әлім дейді. Атасы Алмат, Алматтың әлім Алмат болып жазылады. А баласы әйел татарка, татар қызы. Сол енді бірінші баласы, енді сол бір баласы бар, ер баласына Төре деп қойған. Төре Мұрат атасының баласын Төре. Оның немересіне Мұрат деп қойған. Екеуін қосқанда ат Төре Мұрат атасының аты шығады. Сосын Нил деген қыз қарындасым бар, мен оны көрген жоқпын, тек суретін көрдім. Солар Голландияда, біреу Швейцарияда, олар жоғары оқу орындарында бітірген жұмыс істейді, қазір азамат жігіт болған. Ал міне осындай жағдай. Скрипка жайында не айтасыз? Ол кісінің ұстаған скрипкалары өзінде ма сақталады? Енді оны айта алмаймын. Оны мен үйінде болдым. Мен де далада Стамбулдан 25 шақырымдай жерде үлкен фазенді дейді, үлкен бізде саябақтай сондай жақсы тұрмыста тұрады екен. Әдейі іздеп барып сонда тұрдым, 5 күн тұрдым. Ақтау арқылы ұшып барып. Сонда жаңа біраз әңгімелестік. Сонан кейін енді бір Алшынбай Тұртанов деген азамат мақала жазды. Әлім Алматының туыстары табылып қалар деп жас алашқа оған мен жауап мақала жаздым. Енді солай-солай енді халыққа құлақтанып сөйтіп жатыр. Шынына келгенде мынау енді сол уақыттағы енді мың өліп мың тірілген қазақпыз ғой. Осы мынау енді өткенде мынау тарихшы Күлпаш қарындасыма да айтып жатырмын, айналайын, ол тек біздің әулеттің басындағы емес, сол уақытта қазақ отбасындағы, қазақ халқының басындағы үлкен қасірет. Егер де толығырақ зерттеп, толығырақ соны шығарсаңыз, ол бірнеше кітапқа арқау болады. Тіпті ол менің туман болған үшін емес, тіпті қазақтың трагедиясын шығарса, күйнер шығарса да артық емес деп өзімнің жеке ойымды білдірдім. Сондықтан енді мынау бұғысының бір жақсы өзімше не қылғаны тазалығы. Мұстапа Шоқайдың жаңағы аманатын елге адалдықпен, Мария Яковлевна Сафронова дейді енді Шоқай, сол кісінің тікелей аманатын бізге тапсырды. Тәуелсіздікке қолымыз жетті. Міне соның арқасында ойымызға келген ойымызды ашық, еркін, кәдімгідей ешқандай қысылмай айтып отырмыз. Бұның бәрі осы тәуелсіздіктің қазақ елінің өз алдына үлкен дүниежүзіне танылып, алаш атының танылуы деп есептеймін. Сондықтан мынадай мүмкіндік бергендеріне, мына кітапты шығаруға атсалысқан азаматтарға, Күлпаш қарындасыма көп-көп рахмет айтамын. Жақсы, рахмет.